Ассалаумағалейкум, ҚазАвто көрермендері. Бүгін біз тағы да Ақтау көлік базарына келдік. Көптен бері контент шықпай кетті деп комментарияға жазып жатсыңдар. Бұйыртса бүгін көрсетеміз, қалай болып жатыр бағалар базарда соңғы кезде. Ассалаумағалейкум. Қанша болып жатыр бағасы? 400 мың теңге. Қай жылғы? 91 газ бензин. Келісесің бағасы. 400 мың теңге 80-дік Audi. Қай жылы? 2010. 2010. Кондері бар, жалпы. Кондерін бір трубкасын жасатып алу керек дейді. Мен өзім бір жылдай болды айдап жүргенімде да. Сол үшін алдыңғы хозяин айтып еді, оны трубкасын ауыстырып жіберсең, салып жіберу. Жасайды дейсің. 16 ма, 8 ба? 8 простой. 8 простой, да. Гур бар ма? Гур жоқ. Гур жоқ. Екі терезе алды не? Кнопкамен. Артында дейсің. Гур жоқ, кондер бар, екі алдыңғы терезе. Май жемейді мотор. Жоқ, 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 жоқ. Машина өзендікі, братан. 8 7 7 8 362 04 17. Осы нөмірге хабарласып, осы Нексияны сұрасаңыздар. Достар, осы түсірілімге себепші болған Автостиль аксессуарлар дүкені. Ол жақта көптеген аксессуарлар бар және набор кілттер бар деген сияқты. Біздің мекен-жайымыз Басқұдық елді мекені. Амина сауда үйінде Автостиль дүкені. Барып көрсеңіздер болады. Стеклоподъемник дейсің ғой. Нормально, 1,5 миллион. Бағалар кішкене тұрақталған сияқты ма? Nissan Maxima. Ассалаумағалейкум. Алейкум. ҚазАвто. Қанша айтып тұрсың? 1,7 миллион. 1,7 миллион. Механика. Қай жылғы? 2002. 2002 үштік. 1,7 миллион. Нормально ғой? Вложение бар. Вложение бар. Не? Печкісін ауыстырып, арты сайлент блок. Пешкісін? Свечасы. Свечасын да. Сайлент блок артқа. Хорошо. Міне мынандай Максималар бар. Кеттік, БХ-ларды көрсетіп жіберейік. Да, БХ алам ба деп жүрмін. Иә. Кайфовать ету ғой. Бұл қол жетімді ғой. Қол жетімді, арзандық қой. Арзан. Қанша бағасы? 1,5 миллион. 1,5 миллион. Қай жылғы? 99. 2,5 қой. Тройка, иә. Тройка. Үйден шығып кеткен. Неше? Үйден қарайды. Қол жетімді ғой. Қанша отыр мынау? Жоқ, ол. Сатылмай ма? Сатылады, 1,5. 1,5 миллион. Тоже сондай ғой да жылы? Мына БХ-лар арзан тұрап тұр. 1,5 миллион барлығы. Келіп ала берің дейсің шетінен. Киргиз. Че, армяндар сатқысы келмей қалды ма? Сары нөмір бергесін. Мына жақта Матиз тұр ғой. Моторды қара. Тап-таза. Әдемі жуып тұр. Ассалаумағалейкум. Қанша болып тұр? 1,3 миллион. Қай жылғы? 2014. 2014. Міне газ бензин. Пустышка. Опел қанша болып жатыр? Опел 700. 700 мың теңге? Неге арзан? Арзан берейін тұр машина. Өтсе болды дейсің ғой да. Қай жылғы? 93. 93. Газ бензин. Ха? Сөктіріп тұр, жасатын қойып. Әне. Келіндер алдында. Шаптырып тұр дейді ғой іші. 2007 жылғы Mitsubishi Pajero. 3,9 миллион. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар? Қанша сұрап тұрсың? 1 миллион. 1 миллион. Не бар мына? Кондер гур. 2009 кондер гур, электропакет, автозавод. Барлығы бар. Ха. Осылай айту керек қой мен. Бар заты бар. 1 миллион бағасы. Келсеміз дейді. Міне легендарный бочкалар тұр. Ассалаумағалейкум. Қанша сұрап тұрсың? 1,2 миллион. Газ бензин барлығы бар. Келісесің. Бензинмен жүрмейді, газбен жүреді, бәрі нормально дейді. Ассалаумағалейкум. Қанша алып отыр? 600 мың теңге. Қай жылғы? 2000 жылғы. Міне, Жигули түсір дегендерге, достар. 800 қай жылғы? 2005. 2005, газ бензин. Екеуі де бар. Екеуі де бар. Міне 800 мыңға Nexia бірлер бар. Так, ішінде не бар мынаның? Мынанда кондері бар. Кондері бар, гурын білмеймін мен. Гур бар ма аға? Кондер гуры бар. В общем, барлығы бар ішінде. 800 мың келіседі. Былай жайлап бағалар жобаға келіп отқан сияқты, ә? Бірақ ондай бір қатты қымбат емес. Иә. Болатын жер 1 800 000. Так, қай жылғы? 2000 жылғы. 2000 жылғы. Объем? 2. Объем 2. Газ бензин? Газ бензин. Автомат. Автомат. Кондер. Кондер. Toyota Corolla. Қанша айтып жатыр? 2007 дейді. Робот. 2 800 000 бағасы. Газ бензин. Автомат, робот дейсің ғой да. Бөлінеді дейсің. Камри қанша отыр? Уағалейкум ассалам. 1,5. 1,5? 1,5 миллион. Окончательно. Объем 3. Қанша отыр жігіттер машина? 1 100 000. Қай жылғы? 2005. Газ жоқ қой, да, бензин ғой. Міне, дөңгелектерін қара, әдемі, ә? 1 100 000 дейді. Ассалаумағалейкум. Қанша отыр, брат? 1,5 миллион айтып тұрмын. 1,5 миллион айтып тұрсың. 2015? Автомат па? Жоқ. Механика. Газ бензин. Газ бензин. Кондер бәрі бар. Достар, осымен түсірілімді аяқтаймыз. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар, міндетті түрде. Инстаграмға да тіркеліңіздер. Ол жақта да көліктер, жеке-жеке көліктер шығып тұрады, сатылатын. Және өздеріңіздің көліктеріңізді сол жаққа жарнамаласаңыздар болады тегін. Сау болыңыздар.